Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдаушылар? 3-ші модульдің дәрістерін бастаймыз. Модульдің аты 20 ғасырдың екінші жартысындағы Қазақстан. 3-ші модульдің бірінші дәрісі Қазақстан соғыстан кейінгі жылдарда кеңестік реформалардың қайшылықтары мен зардаптар деп аталады. Жоспары 2 сұрақтан тұрады. Бірінші сұрақ: соғыстан кейінгі жылдардағы Қазақстандағы ауыр ахуал. Екінші сұрақ: Никита Хрущевтың жылымығы жылдарындағы Қазақстан. Сонымен 1945 жылы ол екінші дүниежүзілік соғыс аяқталды. Екінші дүниежүзілік соғыстың құрамдас бөлігі болған Ұлы Отан соғысының зардаптары біздің мемлекет үшін өте ауыр болды. Осы 4 жыл соғыс ішінде КСРО-ның материалдық шығыны 2 триллион 600 миллиард сомды құрады. Соғыс қимылдары болған елдің батыс аймақтарында 1710 қала, 70 мыңдай ауыл, 32 мың өнеркәсіп орындары толықтай қиратылған болатын. Сонымен қатар 98 мың ұжымшар, 1876 кеңшар, 2890 машина трактор станциялары ойрандалды. Жалпы алғанда соғыс жылдары 25 мың адам баспанасыз қалды. Ал 1946 жылы ауыл шаруашылығындағы орын алған қуаңшылық елдегі жағдайды одан ары қарай ушықтырып жіберді. Осы жылы жалпы көлемі 4,5 миллионға гектар жердің егіндігі толықтай жойылды. 100 мың гектар егістік жердің өнімі тұқымдық астықтың орнын толтырмады. Ел бойынша орташа өнімділік бар жоғы гектарынан 4 центнерді құрады, ал Қазақстанға келетін болсақ, біз сәл жоғарырақ 5 центнер гектарынан болған болатұғын. Жалпы айтсақ, осы 1946 жылғы қуаңшылықтың нәтижесінде бүкіл ел бойынша жиналған астық соғысқа дейінгі деңгейдің 36,9%-ын құрады. Осы жағдай халықтың әлеуметтік жағдайын күрт нашарлатты. Әсіресе ауылдық жерде тұратын халықтың жағдайының нашарлауы, азық-түліктің болмауы, мемлекеттің алдындағы жоспарды орындау үшін тұқымдық астықтарды, еңбек күнге бөлінетін астық қорларының барлығын мемлекетке өткізіліп жіберілуі халықтың арасында ашаршылық туғызды. Сондықтан бала шағасын асырау үшін 2 уыс бидай болмаса 2 картоп ұрдап күнін көрмекші болған адамдарға қарсы кеңес үкіметі қатаң шараларды қолдана бастады. 1947 жылдың 4 маусымында КСРО министрлер кеңесінің 2 жарлығы жарық көрді. Бұл бірінші жарлық мемлекет және қоғам меншігін талан-таражға салған үшін қылмыстық жауапкершілік туралы жарлық, екіншісі азаматтардың өзіндік меншігін қорғауды күшейту туралы жарлық болатын. Мемлекет меншігін талан-таражға салушы ұры-қарға бағытталған бұл заңдар іс жүзінде қарапайым халыққа қарсы репрессиялардың бастауына түрткі болды. 1 уыс бидай, 2 картоп алған ұсақ ұрлықтар үшін қылмыстық істер қозғалды. Жалпы 1947 жылы астық ұрлағаны үшін 55.369 адам сотталып, оның 37-сі ату жазасына кесілген болады. Сотталғандардың 50% жас балалы әйелдер құрады. 1947 жылы 1 маусымына қарай түрмеге 4 жасқа дейінгі 18.790 бала, 6.820 жүкті әйел жабылды. Сотталған жесірлердің, яғни ерлері майданда қаза тапқан әйелдердің жасы 7-ден асқан балалар үйлеріне жіберілді. 1947 жылдың аяғына қарай осы жарлықтар бойынша 300 мыңнан астам адам сотталды. Соғыстан кейінгі экономикалық жағдайдың ауыр болғандығы белгілі. 1946 жылы кеңес үкіметі қираған шаруашылықты қалпына келтіру үшін 4-ші 5 жылдық жоспарды қабылдады. Алдағы 5 жылға негізгі міндеттер айқындалды. Енді осы 4-ші 5 жылдық жоспарға жалпы баға беретін болсақ, бұл жерде экономиканың ең басты 2 саласы болып табылатын ауыл шаруашылығы мен өнеркәсіпке бөлінген қаржының арасында үлкен айырмашылық бар екенін атап өткен жөн. Сол кездегі қалыптасқан халықаралық жағдайды желеу етіп, кеңес басшылығы қолда бар қаржы қаражаттың басым көпшілігін өнеркәсіптің дамуына, соның ішінде ауыр өнеркәсіптің дамуына жұмсаған болатұғын. Бұл ең алдыменен қорғаныс саласында жұмыс істейтін кәсіпорындарға байланысты болды. Көптеген жаңадан кәсіпорындар, кеніштер іске қосылды. Осы жылдары Қарағанды металлургия комбинатының құрылысы басталды. 1947 жылы Өскемен Қорғасын мырыш комбинаты іске қосылып өзінің алғашқы өнімін берді.
Елдегі ең ірі мыс балқыту зауыты Жезқазған қаласында соның құрылысы басталды. Сондай-ақ Қарағанды мен Екібастұз көмір кендерін пайдалану одан ары қарай кең көлемде жалғасты. Соғыстан кейінгі жылдары Қазақстанда әскери өнеркәсіп нысандарда салына бастады. Соның бірі бұл Семей атом полигоны болса, екіншісі Балқаш зымыран полигондары болып табылады. Қаржы қаражаттың басым көпшілігі өнеркәсіпке бөлінгендіктен ауыл шаруашылығына дамытуға қаржы жетіспеді. Соның нәтижесінде ауыл шаруашылығындағы жағдай бұл кезде күрт төмендеп кеткен болатын. 1946 жылмен салыстырғанда 50 жылы егістік көлемі 1.170.000.000 гектарға артты. Дегенмен орташа жылдық өнімділік 1913 жылдың қанда деңгейінде болатұғын. 1946-55 жылдары дәнді дақылдардың орташа есеппен жылдық өнімі 4,9 миллиард пұт, өнімділігі 7,7 центнер гектарынан құрады. Ал 1910-14 жылдар бұл көрсеткіш 4,4 миллиард пұт астық жиналып 7 центнер гектарынан болған болатын. Яғни осыншама жыл өткенде 30-40 жылдан кейінгі КСРО экономикасы ауыл шаруашылығындағы өнімділік деңгейі 10-14 жылдарға деңгейде қалды. Қазақстанға келетін болса, Қазақстандағы ең негізгі шаруашылық түрі бұл мал шаруашылығы болатұғын. Соғыстан кейінгі жылдары бұл мал саны күрт азайды. Мысалға алатын болсақ, 1955 жылы ірі қараның саны 28 жылмен салыстырғанда төмендеп кетті. Егер 28 жылы ірі қараның саны 6,5 миллион болған болатын болса, 51 жыл 4,5 миллионға төмендеді. Жылқының саны 3,5 миллионнан 1,5 миллионға дейін төмендеді. Ал түйенің саны 1 миллионнан 127 мыңға дейін төмендеген болатын. Тек қой басы бойынша ғана 1928 деңгейге жақындадық. Яғни оның саны 18 миллион 36 мың бас болған болатын. Басы назар соғыстан кейінгі жылдары өнеркәсіпке, соның ішінде ауыл өнеркәсіпке аударылғанын біз айтып кеттік. Ал жеңіл өнеркәсіпке келетін болсақ, жеңіл өнеркәсіпке бөлінген қаржы қаражаттың да аздығы оған оның даму қарқынына өзіндік ықпалын тигізді. Жеңіл өнеркәсіптің өнімдері халықтың әлеуметтік жағдайына тікелей әсер ететіндігі белгілі. Енді Қазақстанға келетін болсақ, 1950 жылы республикада бар жоғы 65 кәсіпорын жеңіл өнеркәсіп кәсіпорны жұмыс істеді. Соның ішінде одақтық өнім өндірудегі біздің республиканың үлесі мақта мата кеземесі бойынша 0,1%, жүн мата бойынша 1,4%, тері аяқ киім бойынша 1,7% деңгейінде қалған болатын. Нежде атап кету керек, осы аталған кәсіпорындардың басым көпшілігі революцияға дейінгі құрылған кәсіпорындар болатұғын, яғни жаңадан кең көлемдегі осында өнімдер шығаратын кәсіпорындар жоқтың қасы болды. Мақта мата, жүн, тері өндіру Қазақстандағы ауыл шаруашылығы шикізатына байланысты ең кең көлемде өндірілгеніне қарамастан, оның республиканың үлесі одағы өндірімдігі өте төмен болуы жеңіл өнеркәсіптің біздің республикадағы даму деңгейінің төмендігін, қарқынының өте төмен болғандығын көрсетеді. Жалпы экономиканың дамуы ол әлеуметтік салаға да, халықтың әл ауқатына да тікелей әсер етеді. 1947 жылы кеңес үкіметі карточка жүйесін жойды, соғыс кезінде енгізілген ақша реформасын жүргізді. Осы жүргізілген реформалардың бары жалпы экономиканың дамуына өзіндік ықпал ету, екпін беруге тиісті болатұғын. Соның нәтижесінде экономика дамуының қарқыны өсіп, халықтың әлеуметтік жағдайы жақсаруға тиістеді. Шын мәніне келетін болса, осы ақша реформасының нәтижесінде 1940 жылмен салыстырғанда баға 3 есе өсті. Жалпы елді алатын болсақ, сол кездегі жұмысшының жалақысы бар жоғы 62 сом, шаруалардың жалақысы 40 сомды ғана құраған болатұғын. Колхозшыларды алатын болсақ, олардың тікелей жалақысы болған жоқ, олар еңбек күнге арқылы жұмыс істеді, олардың күнкөрісінің әлдеқайда төмен екендігін атап өткен жөн. Жалпы соғыстан кейінгі жылдарда халықтың әлеуметтік жағдайы жақсарды. Осы кезеңді кейбір зерттеушілер тіпті бағаның алтын ғасыр деп айтатын сондай бір тұжырымдарды мысалға келтіреді. Яғни бұл кездерде дүкен сөрелерінде адамға қажетті тауарлардың барлығы болды деген сияқты мысалдар келтіреді. Шын мәніне келетін болсақ, халықтың сатып алу мүмкіншілігі өте төмен болғандықтан, ол дүкендің сөресінде тұрған тауарларға қол жетімсіз болған болатын.
Шын мәніне келетін болсақ, ең қымбат жоғары бағалы азық түліктерді болғанымен, мол болғанымен халықтың ең көп қолданатын қант, нан сияқты бұйымдардың азық түліктердің жетіспеушілігі байқалды. Енді соғыстан кейінгі еліміздің қоғамдық саяси өміріне келетін болсақ, бұл салада да ірі өзгерістер болды. Еске сала кететін болсақ, соғыстың алдыңғы жылдарында, яғни 1937-38 жылдары елде жаппай репрессиялар, саяси қуғын-сүргін нәтижесінде жүздеген мың адам бұдан зардап шеккен болатұғын, жүздеген мың адамдар сталиндік лагерлерге тоғытылған болатұғын. Алайда соғыс басталғаннан кейін бұл репрессиялық істер аз ғана уақытқа болсын біраз тоқтатылған еді. Ал 1945 жылдан кейін, Ұлы Отан соғысы аяқталғаннан кейін, осы саяси қуғын-сүргіндердің келесі кезеңі басталды. Сол кездегі кеңестік үкімет азаматтардың ой пікіріне қатаң бақылау орнату, басқаша ойлаумен күрес жүргізу, демократияны шектеуге бағытталған өздерінің іс-әрекеттерін жалғастыра берді. Жалпы тоталитарлық қоғамның әкімшіл-әміршіл жүйенің ең күшейген кезеңі осы соғыстан кейінгі кезең болды. Бірліктің бәрі бір партияның қолына тоғытылды. Саяси жүйе, жеке басқа табыныш, саяси жүйенің негізін осы бір партиялық жүйе құрады. Жеке басқа табынушылық осы кезеңде одан ары қарай күшейген болатұғын. Соғыстың соңғы жылдары халықтарды депортациялау процесі одан ары қарай жалғасты. 43-44 жылдардан бастап, одан кейінгі жылдарда Қазақстан, Орта Азия аумақтарына солтүстік Кавказдан шешендер, иғуштар, қарашайлар, черкестер, балкарлар, сонымен қатар Қырым татарлар мен қалмақтар көшірілген болатұғын. 1945 жылдың 24 мамырында болған осы жеңіске байланысты болған өте үлкен бір мәжілісте Сталин баяндама жасап, сол баяндамасында Ұлы Отан соғысындағы ұлы жеңісімізге баға бере келе, соның ішінде бұл жеңіске көпұлтты КСР халықтарының барлығының бір адамдай қатысып үлес қосқанына қарамастан, жалғыз бір ғана халықты, орыстардың жетістіктерін жоғары бағалап, оларды шектен тыс дәріптеу орын алды. Бұл халықтың ұлылығы, басқа халықтардан шоқтығы биік тұрғандығы деректер келтірілді. Сонымен қатар осы соғыстан кейінгі жылдары интеллигенция қарсы ғылым, әдебиет, өнер саласында өте көптеген қуғындаулар болды. Бұл жерлерде оларға әртүрлі жалалар жабылған болатұғын. Осы соғыс барысында КСР әскерінің бір бөлігі Шығыс Европаны азат ете жүріп, ол жерлерді азат ете жүріп, Берлинге дейін жетті. Сол кезде олар Европа халықтарының тұрмыс тіршілігімен әрине танысты. Егер біз соғысқа дейінгі кезеңде капиталистік мемлекеттердің бәрінде халықтың жағдайлары өте нашар, үйсіз-күйсіз өмір сүріп жатқан жұмыссыздар деп айтатын болсақ, ең бақытты халықтың жағдайын ойлаған, барлық мүмкіндіктер берілген тек кеңес үкіметі деп сондай бір ұғым халықтың ойында, санасында қалыптастыруға тырысқан болса, осы тікелей Европа мемлекеттерінің аумағымен жүріп өткен кеңес әскерлері өз көздерімен бұл елдердегі жағдайдың қандай екенін, жалпы капиталистік мемлекеттегі, буржуазиялық мемлекеттердегі тәртіп, демократия туралы ұғымдарды өздерінде қалыптастырған болады. Сондықтан соғыстан кейінгі кезеңдерде батыс үлгісінде шығармалар жазу болмаса, сол батыс мемлекеттердің шығармаларын аударып, орыс, басқа КСР-ның халықтарының тілдерінде шығару сияқты әрекеттер жасалды. Ал сол кезде кеңес үкіметі болатын болса, бұлардың бәріне космополит деген жала жауып, батыстың басының алдында бас июшілік, кеңес үкіметінің тарихына, оның бүгініне күй жағысушылық деген сияқты жалалар жауып, оларды репрессиялай бастайды. Қазақстан жерінде де осы репрессиядан олар тыс қалған жоқ. Ұлттық интеллигенция өкілдері қудаланды, ұлт азаттық қозғалыстарға теріс баға беру, халық эпостарына тыйым салу сияқты әрекеттер жасалған болатұғын. 1947 жылдың 1 ақпанында Қазақстан Компартиясы орталық комитетінің арнайы қаулысы шығады. Ол қаулыда Қазақ КСР ғылым академиясының тіл және әдебиеттану институты жұмысындағы өрескел саяси қателіктер туралы айтылды. Осы қаулыға мазмұнына келетін болсақ, ең алдымен бұл қаулыда аса ірі тарихшы Әлкей Марғұланның көзқарастары жалған ғылыми деп жарияланып, ол қудалауға ұшырады. Қазақ халқының фольклоры, ауыз әдебиеті, батырлар жыры, айтыс, соның ішінде белгілі ақын Қасым Аманжоловтың өзім туралы кітаптары,
Кеңес одағының батыры Мәлік Ғабдуллин туралы өлеңдер мен очерктар жинақтарына тыйым салынды. Ұлы жазушы Мұхтар Әуезов, белгілі әдебиеттанушылар Петр Галуза, Исмағамбет Исмаилов, Қажым Жұмалиев, Әуелбек Қоңыратбаев, Амина Маметова, Темірғали Нұртазин және тағы басқалар феодалдық рулық құрылысты аңсаушылар деп айыпталып қуғынға ұшырады. Олардың барлық кінәсі осы қазақтың тарихын, қазақтың әдебиетін, ауыз әдебиетін, оның фольклорын зерттеу ғана болатын. 1947 жылы ақпан-қазан аралығында Тілтану институтынан 23 адам жұмыстан босатылды. Институт директоры Исмағамбет Исмаил қызметінен алынып партия қатарынан қуылды, ал Қажым Жұмалиев болса репрессияланған болатын. Осы соғыстан кейінгі репрессияға ұшыраған қазақ интеллигенциясының өкілдерінің бірі бұл белгілі тарихшы, ғалым, тарих ғылымдарының докторы, профессор Ермұхан Бекмаханұлы Бекмаханов. 1947 жылы Алматыда Ермұхан Бекмахановтың 19 ғасырдың 20-40 жылдарында Қазақстан атты монографиясы орыс тілінде басылып шықты. Бұл монографияға арқау болған негізгі оқиға ол 1837-1847 жылдары болған Кенесары Қасымов бастаған ұлт-азаттық соғыс болатұғын. Сол кездегі КСРО басшылығы бұл кітаптың авторын асыра сілтеу, бұрмалау және күдікшілдік бел алған айыптап, оны ұлтшыл деп танып, 1952 жылы 25 жыл мерзімге бас бостандығынан айырады. Алайда Сталин қайтыс болғаннан кейін 1954 жылы 16 ақпанда оның ісі жабылып, өзі ақталып шықты. Сонымен бірінші сұрақты қорыта келетін болсақ, соғыстан кейінгі Қазақстанның жалпы Кеңестер одағындағы әлеуметтік, экономикалық және қоғамдық саяси өмірде ірі өзгерістер болды. Ол өзгерістердің бір жақсы жақтары, жетістіктері болғанымен қатар, сонымен қатар оның бір келеңсіз жағдайлардың орын алғанын, ауытқушылықтардың орын алғандығын біз мойындауға тиістіміз. Соғыстан кейінгі халықаралық жағдайдың нашарлап кетуі тек қана Ұлыбритания, Америка Құрама Штаттарының басшылығына ғана байланысты емес, сол кездегі Сталин бастаған КСРО басшылығының жүргізіп отырған саясатынан да белгілі. Халықаралық жағдайдың шиеленісіп кетуі, өздерінің ықпал аймақтары үшін күрестің күшеюіне КСРО өзіндік үлес қосты деп айтуымызға болады. Қырғи-қабақ соғыс саясатының басталуы, соған байланысты жанталаса қаруланудың басталуы КСРО сияқты экономикалық жағынан әлде әлсіз мемлекетке өте үлкен қатты соққы болды. Түптеп келген кезде бұл ауыр өнеркәсіптің дамуында біраз жетістіктерге жеткенімізбен, ауыл шаруашылығы мен жеңіл өнеркәсіптің дамуында артқа қалушылықтар байқалды. Ал жалпы алғанда осы салалардың дамуының дағы болған кемшіліктер халықтың әлеуметтік жағдайының одан ары қарай нашарлауына алып келген болатын. Дәрісіміздің екінші сұрағы Қазақстан Хрущев жылымығы жылдарында. Хрущев жылымығы дегеніміз КСРО тарихының Сталин қайтыс болғаннан кейінгі 50 жылдардың ортасынан 60 жылдың ортасына дейінгі уақытты қамтитын кезеңнің бейресми атауы. Бұл кезеңнің атауы сол кездегі ККП орталық комитетінің бірінші хатшысы болған Никита Сергеевич Хрущевтың атымен байланысты. 1953 жылдың наурызында елімізді 30 жылдан астам уақыт басқарған Иосиф Виссарионович Сталин қайтыс болды. Осыдан кейін елімізде билік үшін тайталас, күрес басталды, бақталастық өсті. Алғашқы кезеңде биліктің ұжымдық түрі жүзеге асырылған болатын, яғни бір мезгілде Хрущев, Маленков және Берия бірігіп елді басқарды. Алайда 1953 жылдың жазында болған саяси дағдарыс ұжымдық басқарудың теріс келеңсіз жақтарына көрсетті. 1953 жылдың жазында Берия билікке қол жеткізу үшін әртүрлі іс-әрекеттерге барды. Соның ішінде ең алдымен ол өзі басқаратын ішкі істер министрлігі мен мемлекеттік қауіпсіздік министрлігін екеуін біріктіріп, өзі осы біріккен министрліктің басшысы болып тағайындалды. Екіншіден, 1930-40 жылдардағы 50 жылдардың басында болған репрессияларға өзі түйткіл болғанына қарамастан, ең алдымен осы репрессиялар туралы сөз көтеріп, біздің лагерлерде, түрмелерде қаншама адамдар кінәсіз жапа шегіп жатқандарын тілге тиек ете отыра, оларды босату қажеттігін ұсыныс жасаған болатын. Осыны қабыл алып, рұқсат алғаннан кейін
түрмелерден ондаған мың адамдар босатылды. Шын мәніне келетін болсақ, бұл саяси тұтқындар емес, бұлардың басым көпшілігі ірі ауыр қылмыс жасаған рецидивисттер болатұғын. Елімізді осының нәтижесінде 1953 жылдың ортасына қарай елімізде аса ауыр қылмыстық криминогендік жағдай қалыптасты. Осындай жағдайды пайдаланып, елде төтенше жағдай енгізу арқылы барлық билікті өзінің қолына шоғырландыруға ұмтылған болатұғын. Алайда оның бұл іс-әрекеті әшкереленді. 1953 жылдың жазында ол өзі және оны қолдаушылар тұтқынға алынған болатұғын. Осыдан кейін барып, елде бір басшы болу қажеттілігі бәрі мойындалды. 1953 жылдың қыркүйек пленумында Никита Сергеевич Хрущев ККП орталық комитетінің бірінші хатшысы болып сайланған болатұғын. Никита Сергеевич Хрущев елімізді 10 жылдан астам уақыт басқарды. Осы кезеңде елімізде экономика саласында, саяси салада өте көптеген реформалар болды. Бірақ сол реформалардың оң және теріс нәтижелері болғандығын біз атап өтуіміз керек. Хрущевтің жылымық жылдарында жүргізген реформаларының оң нәтижелеріне келетін болсақ, ең алдымен бұл жеке басқа табынушылықты айыптауы және оның зардаптарын жоюға бағытталған жұмыстары. 1956 жылы ККП-ның 20-шы съезінде арнайы жеке басқа табынушылық және оның зардаптарын жою туралы баяндама жасап, Сталиннің билігі кезіндегі елде орын алған заң бұзушылықтарды әшкерелеп ашып айтып берген болатұғын. Осының нәтижесінде Сталиндік лагерьде отырған саяси тұтқындарды ақтау процесі басталды. Ұлт мәселесіндегі бұрмалаушылықтарды түзету, депортация ұшыраған халықтардың құқығын қалпына келтіру бағытында да Хрущевтің жүргізген оң бір нәтиже берген саясат өзге реформалары болды. Мысалы, 1955 жылы ол депортацияланған халықтардың құқықтарын қайтадан қалпына келіп, өздерінің туған жеріне қайтуға мүмкіндік берді. Дегенмен бұл реформада аяқсыз қалды деп айтуымызға болады. Яғни депортация ұшыраған халықтардың барлығы емес, оның бір бөлігі ғана құқықтары қалпына келтірді. Соның ішінде мысалы Қырым татарларын, түрік мескет түріктерін және немістерді алатын болсақ, олардың құқықтары 50 жылдар қалыпқа келтірілмеген болатұғын. Сталиннің басқару кезінде бұзылған басшылықтың ұжымдық ұстанымын ол қайтадан енгізді. Әміршіл әкімшіл жүйені әлсіретуге бағытталған реформалар жүзеге асырылды. Экономика саласында да реформалауға талпыныстар болды. Бұл өндіріс, өнеркәсіп саласына да қатысы бар және ауыл шаруашылық саласында жүргізген реформаларды тілге тиек етуге болады. Сонымен қатар идеология саласына келетін болсақ, Хрущев кеңес қоғамының тарихын шыншылдық тұрғысынан баяндау, оның жүріп өткен жолына сын көзбен қарау мүмкіндігінің бергендігін мойындауымыз қажет. Сталиннің басқару кезінде, тоталитарлық режим кезіндегі тарихты өрескел бұрмалаушылықтар, олардың бәрі әшкереленді. Тарихымыздың жаңаша жазылуына баса назар аударыла бастаған болатұғын. Бірақ сонымен қатар бұл жүргізген реформалардың көпшілігінің аяқсыз қалғандығының, оның теріс нәтижелері болғандығында атап өткен жөн. Ең алдымен айтатын болсақ, бұл экономика саласында жүргізген реформалар ғылыми тұрғыдан негізделмеген шешімдердің қабылдануына алып келді. Бұған ауыл шаруашылығында жүргізген реформалар, соның ішінде жүгері эпопеясын айтуымызға болады. Атқарылған реформалардың қысқа мерзімдік қана тиімділіктердің беруі де осы ғылыми шешімдердің негізделмегендігінің белгісі. Өндіруші мен тұтынушы арасында бұрыннан орын алған қатынастар өзгеріссіз қалды. Азық-түлік тапшылығына байланысты бағаның өсуі, жұмысшы толқуларының басталуы осы кезде орын алған болатұғын. Яғни бағаның өсуін тоқтата алған жоқ. Ал 1950 жылдардың аяғында мысалы Теміртауда болған жұмысшылар толқулары, халықтың әлеуметтік жағдайының мәселелері дер кезінде шешілмесе, халықтың осындай ірі толқуларына алып келетіндігіне көз жеткізді. Сыртқы саясатта жіберілгенде қателіктер бар. Соның ішінде жанталаса қарулану бұл кезде күшейді. Венгрияға 1956 жылы Варшава шарты елдерінің әскерінің енгізілуі, 1961 жылы орын алған Кариб дағдарысы осының дәлелі болады. Кариб дағдарысына келетін болсақ, бұл үшінші дүниежүзілік соғыстың басталуына алып келу қаупін күшейткен болатұғын. Бірақ сол кездегі екі елдің басшылығы Никита Хрущев пен Джон Кеннедидің өзара келіссөз нәтижесінде бұл дағдарыстан шығып әлемді жаңа соғыстан құтқару мүмкіндігі туындады.
идеологиялық салаға келсек, шығармашылық интеллигенция қызметіне партия аппарат тарапынан бақылаудың күшеюін айтамыз. Яғни, егер алғашқы кезде ол демократияны енгізіп, осы творчестволық интеллигенциясының қызметіне жағдай жасаған болатын болса, 50-ші жылдардың аяғы, 60-ші жылдардың басынан бастап оларға қарсы қудалаулар басталды. Мына жерге мысалға айтатын болсақ, белгілі ақын, Нобель сыйлығының лауреаты Борис Пастернакқа қарсы жасалған әрекеттер, сонымен қатар суретшілерге, мүсіншілерге жасалған, Эрнест Неизвестный деген атақты мүсіншінің елден қуылуы, тағы басқа мысалдарды келтіруімізге болады. Енді Хрущевтің ауыл шаруашылық саласындағы реформаларына тоқтала кететін болсақ, бұл реформалар 1953-58 жылдары жүргізілді. Осы реформалар жүргізген кездегі Хрущевтің ең басты ұраны бұл ет, сүт және май өндіруден Американы қуып жетіп, басып озамыз деген болатын. Алдына қойған мақсаттары ауыл шаруашылығын жандандыру, ұжымшарлардың материалдық ынтасын арттыру, олардың мемлекетке төлеуге тиісті қарыздарынан босату, ауыл шаруашылық өнімін дайындау және сатып алу бағасын көтеру, ұжымшарлардың материалдық техникалық бағасын нығайту, олардың еңбеккерлеріне аванс беруді енгізу, тың және тыңайған жерлерді игеру сияқты міндеттер тұрды. Сонымен қатар аграрлық секторға әкімшілік қысым күшейді. МТС-тардың таратылып техниканы ұжымшарға сатыла бастады. Ұжымшарлар іріктіріліп, ірі кеңшарлар құрылды. Жүгері егістіктері негізсіз кеңейтілді. Еңбекшілердің жеке қосалқы шаруашылықтары қудалау, ет дайындау тапсырмаларының негізсіз өсуі, мал басының азаюы, салық саясатын өзгерту сияқты әрекеттер жүзеге асырылған болатын. Жалпы осы Хрущев кезінде жүргізген реформалардың негізгі бір кемшілігін біз жоғарыда атап өткен болатынбыз. Қандай болмасына реформа ең алдымен міндетті түрде ғылыми негізделуге тиісті еді, бірақ бұл мәселеге көп көңіл аударылмағандықтан қолға алған игі бастамалардың басым көпшілігінің осындай кері әсерлері болғанын айтуымыз керек. 1954 жылы осы ауыл шаруашылығындағы ең ірі реформалардың бірі тың және тыңайған жерлерді игеру басталды. Жалпы тың жерлерді игеретін аймақтарға Қазақстан, Сібір, Орал, Солтүстік Кавказ және Еділ бойы енгізілген болатұғын. Алатын болсақ, Қазақстанда 6 облыстың территориясында тың жерлер игерілу жоспарланды. Бұл Қостанай, Ақмола, Солтүстік Қазақстан, Көкшетау, Торғай және Павлодар облыстары. Жалпы экономикалық дамудың екі жолы бар екендігі бізге белгілі. Бұл экстенсивті даму, яғни қарабайыр даму, кеңейту, үлкейту арқылы дамыту. Екіншісі бұл интенсивті даму жолы. Интенсивті даму жолы бұл жаңа техниканы, ғылым мен техниканың жетістіктерін өндіріске енгізе отырып, қуаттылығын арттыру, өнімділігін өсіруге бағытталған осы экономикалық бағыт болған. Сол кездегі салыстыру үшін айтатын болсақ, екінші дүниежүзілік соғыстан мүлдем экономикасы қирап шыққан екі мемлекет, мысалы Жапония және Германияны алатын болсақ, ол соғыстан кейінгі 5 жыл ішінде тек қана экономикаларын қалпына келтіріп қана қойған жоқ, сонымен қатар 50-ші жылдары, одан кейінгі жылдары қарқынды алда қарай дамуға негіз жасады. Соғыста жеңіліп, үлкен шығынға ұшыраған осы мемлекеттердің ілгерілеп алға басып озып кетуіне не себеп болды деген сұраққа келетін болсақ, ең алдымен бұл екі мемлекет жаңа даму кезеңінде ғылым мен техниканың дамытпай, оның жетістіктерін өндіріске енгізбей, яғни интенсивті даму жолына түспей, ары қарай экономиканың қарқынды дамыту мүмкін емес екендігін білді, түсінді. Ал біздің елімізге келетін болсақ, елдің үлкен аумағының өте кең болуы және кен байлықтарына өте бай болуы біздің елдің басшылығын біраз уақытқа дейін осы экстенсивті жолмен дамытуға мүмкіндік берді. Және тың және тыңайған жерлердің игеру осы ауыл шаруашылығын экстенсивті жолмен дамыту жолы деп танылады. Жалпы 1954-1959 жылдары тың және тыңайған жерлерді игеруге 20 миллиард сом қаржы жұмсалды. Экономистердің айтуы бойынша тың жерлерді игергеннен бері 50-60 жыл өтсе де, осы 20 миллиард сом өзін-өзі ақтаған жоқ деген олар тұжырым жасайды. Тың игеру жылдары КСРОда жалпы 42 миллион гектар жер игерілсе, соның 25 миллион гектар жері Қазақстанда жатылды. 55 жылдары Қазақстанда
337 астық кеңшары құрылды. 1956 жылы республика өзінің алғашқы миллиард пұт астығын берді, яғни 16 миллион тонна астық жиналған болатын. 1954-62 жылдары Қазақстанға 2 миллион адам келді, оның 640 мыңы 54-55 жылдары келгендер болатын. 50 жылдардың аяғына қарай республика ауыл шаруашылығының материалдық техникалық базасын нығайды. Кеңшарлар мен ұжымшарлар 169 мың трактор, 98 мың комбайн, 73 мың жүк машинасын алды. Қазақстанның тың жерлерінде бидайдың экспорттық сұранысы жоғары қатты сұрыптары өндірілді. Мысалы, бүгінде Қазақстан әлемнің 40 шақты еліне өзі астық жеткізеді. Жалпы осы тың және тыңайған жерлерді игеру реформасына қандай баға береміз десек, бұл реформаның оң және теріс жақтары болғандығын айта кеткен жөн. Оң қандай нәтиже берілгендігі және айтылды. Яғни Қазақстан КСРО-ның ең астықты аграрлы дамыған аймақтарының біріне айналды. Жаңадан құрылған кеңшарлар, елді мекендердің пайда болуы, жол қатынасының, жол құрылысының дамуына, байланыстың дамуына, әлеуметтік нысандардың салынуына, яғни мектептер, ауруханалардың салынуына, соның нәтижесінде халықтың әлеуметтік жағдайының жақсаруына алып келгендігі белгілі. Бүкіл ел болып осы тың жерлерді игеруге атсалысты. Мыңдаған алдыңғы қатарлы мамандар келді. Материалдық техникасы базасын нығайту үшін еліміздің белгілі машина жасау, трактор жасайтын кәсіпорындары жыл сайын өзінің техникаларын тың жерлерге жіберіп отырды. Осы жағынан келген кезде тың жерлерді игеру Қазақстанның ауыл шаруашылығын дамытуда өте үлкен бір алға жасалған қадам деп айтуымызға болады. Сонымен қатар тың жерлерді игерудің кері жақтары болғанын да біз жасырмауымыз керек. Ең алдымен бұл тың жерлерді игеру ғылыми негізсіз жүргізілгендіктен бірнеше жылдан кейін бұл жерде топырақ эрозиясы басталды. Яғни топырақтың құнарлы бөлігінің желмен ұшып кетуі жалпы егістіктің өнімділігін төмендеткен болады. Осының жалғасы ретінде әсіресе Павлодар облысында шаң-тозан желдердің тұруы тұрғындардың денсаулығына өте кері әсерін тигізгендігін айтамыз. Яғни экологиялық проблемалар пайда болды. Мыңдаған көлдер, бұлақтардың көздері жабылды. Сол жерлердегі қаншама сирек кездесетін аңдар, құстар мүлдем жойылып кеткен болатұғын. Демографиялық салдарына келетін болсақ, Қазақстанға осы тың жерлерді игеру кезінде келген 2 миллион адам Қазақстанның халқының ұлттық құрамын өзгертті. 1969 жылы Қазақстанда жергілікті тұрғылықты халықтың үлесі бар жоғы 29% құраған болатұғын. Осы халықтың ұлттық құрамында болған осындай өзгерістер болашақта қазақ ұлтының тілінің, мәдениетінің дамуына кері әсерін тигізгендігін атап өткен жөн. Сонымен қатар, егістік жерлердің оңды-солды көптеп жыртылып тастауы елдегі Қазақстанның ең негізгі шаруашылығы негізін құрайтын мал шаруашылығының өте үлкен зиянын тигізді. Мал басы жайылымдық жерлердің азаюына байланысты малдың басы күрт азайып кетті. Жалпы осы айтылған кемшіліктерді болдырмаудың бірден бір жолы сол кездің өзінде басқа алдыңғы қатарлы дамыған елдер сияқты еліміздің ауыл шаруашылығы интенсивті жолмен дамытқанда бұндай кереғар жағдайлар орын алмаған болар еді. Елдің экономикасының келесі бір саласы бұл өнеркәсіпке келетін болсақ, өнеркәсіп саласында да реформалар жүзеге асты. Соның бірі 1957 жылы қолға алынған өнеркәсіпті салалық басқарудан аймақтық басқаруға өту туралы шешімнің қабылдануы. Орталықтандырылған 10 салалық министрлік таратылып, оның орнына аумақтық басқармалар, халық шаруашылық кеңестері құрылды. Бір жағынан бұл мемлекеттік қызметкерлердің санын азайтуға, әкімшіл әміршіл жүйені әлсіретуге бағытталған шара болғанымен, экономикалық жағынан өзінің кері әсерін тигізді. Экономиканың жекелеген салаларына тұтастай басшылық жасауға мүмкіндік бермеді. Осы халық шаруашылық кеңестерінің құрылуы, министрліктердің таратылуы. Жекелеген салалар техникалық жағынан қайта жабдықтау ісіне нұқсан келтірілді. Қысқа мерзімдік тиімділіктер ғана болды. Енді Қазақстанның осы кездегі өнеркәсібінің дамуына келетін болсақ, 1954-58 жылдары Қазақстанда 30 кәсіпорын іске қосылды. Соның ішінде Жезқазған кен байыту фабрикасын, Өскемен тау-кен машиналары жабдықтарын жасау зауытын, Соколов-Сарыбай комбинатының алғашқы кезегінің іске қосылуын, Талдықорған, Өскемен, Қызылжар, Қостанай кірпіш зауыттарының салынғандығын айтып кетуіміз керек. Сонымен қатар Ақтөбеде хром қоспалары заводы, Шымкентте гидролиз заводы, Қарағанды, Семей, Өскемен, Шымкент, Сазтөбеде цемент зауыттары салынды.
Ал Қарағандыда, соның ішінде Теміртауда Қарағанды металлургия комбинатының құрылысы 50-ші жылдардың аяғында басталған болатын. Жалпы қорыта келген кезде Никита Хрущевтің билік еткен жылымық жылдары деген атаумен тарихқа енген кезеңінде елімізде оң нәтижелермен қатар көптеген теріс нәтижелердің болғандығын атап өттік. Кейбір ойланбай қабылданған шешімдердің экономикаға тигізген кері әсерінде байқауымызға болады. Мысалы 1963 жылдан бастап КСРО шет мемлекеттерден астық сатып ала бастады. Патшалық Ресейдің өзінде шетелден астық сатып алу былай тұрсын, негізгі Ресей Европа мемлекеттерінің негізгі астықты экспорттаушы мемлекеттердің бірі болған болатын. Қанша қиыншылықтарды бастан кешсек те 20-шы, 30-шы, 40-шы жылдары біз шетелден астық сатып алмадық. Ал 1963 жылы ең алғаш рет осындай әрекетке бардық. Алғашында бұл сол жылы болған қуаңшылыққа байланысты қабылданған уақытша шешім дегенімен 63 жылдан бастап КСРО өмір сүруін тоқтатқан уақытқа дейін, яғни 91 жылға дейін астықтың импорты біздің елімізде өсіп отырды.